Қайырлы күн достар, бүгін біз үй жағдайында жасалатын доня жасаймыз. Өте дәмді болып шығады, жасап көрулеріңізге болады. Бізге керек фаршымызды табамызға салып, кішкене май құйып, қуырып аламыз. Үстіне тұз, кішкене бұрыш қосып, көз мөлшерімен салып, қуырып аламыз. Араластырып, жақсылап қуырып, 20 минуттай қуырамыз. Одан кейін фрийімізді жасаймыз. Фрейді осылай түртіштілеп турап, майға араластырып, 2 қасық майға тұзымызды салып, духовкаға 45 минутқа салып аламыз. Осылай дайындап аламыз барлық затымызды. Лавашымызды аламыз осылай. Оған соусымызды құямыз. Соусқа кетчуп пен майонез араластырасыздар. Қаймақ қоссаңыздар да болады майонезді. Алмастыруға болады қаймақпен. Осылай құйып, 2 қасығын фаршымызды саламыз. Одан кейін фрейімізді саламыз. Қиярымыз бен помидорымызды саламыз. Одан кейін сырымызды салып, әдемілеп орап 2 жағын видеодағыдай. Осылай ораймыз да духовкаға 15 минутқа салып аламыз. Өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер. Егер менің видеом ұнаған болса, лайк басып, комментария жазып, тіркеліп кетіңіздер. Барлықтарыңызға рахмет.